семей полигонындағы зиянды жерлер қоршауға алынады өмірге қауіпті деген белгілер жазылған жерде жұртшылықтың мал бағып балық аулауына тыйым салынатын болады бүгін мәжілісте семей ядролық қауіпсіздік аймағы туралы заң жобасы таныстырылды бұрынғы полигонның аумағы он сегіз шаршы шақырым бүгінде бұл жердің тоқсан үш зердеуден өткен кешенді экологиялық сараптама биыл аяқталуы тиіс алдын болжам бойынша ядролық қауіпсіздік аумағына шамамен шығыс қазақстан павлодар қарағанды облыстарындағы 9000 шаршы шақырымнан артық жерлер кіруі мүмкін национальный ядерный центр ұлттық ядролық орталыққа арнайы құқықтық режим беріледі заңға сай өмірге қауіпті деген белгілер орнатылған аумақта жүріп ережені бұзғандар үшін арнайы жаза бар радиациялық карта жасалып ядролық қару сыналған жер учаскелері қоршауға алынса анықталған таза жерлер әкімдіктердің шешімімен шаруашылыққа беріледі